Жаңаөзен қаласында екі қабаттық тұрғын үйде газ баллоны жарылып, бір адам қаза тапты. Шойқын жарылыстан бір кіреберіс толықтай қирап қалған. Төтенше жағдайлар министрлігі таратқан ақпаратқа сүйенсек, үйінде астынан бір мәйіт табылған. Зардап шеккен 12 адамға медициналық көмек көрсетіліп, оның бесеуі ауруханаға жатқызылды. Үйдің құлаған бөлігінің аумағы 150 шаршы метр. Қазір оқиғаның себеп-салдары анықталып жатыр. Оқыс жайтқа байланысты Маңғыстау облыстық төтенше жағдайлар департаментінде жедел штаб құрылды.